Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Қымбатты көрермендер, таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Еңбекші аудандық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы Бейсенбаев Мұрат Сембекұлы. Сәлематсыз ба, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Біз бағдарлама барысында әдеттегідей жалпы инфекциялық аурулар, жұқпалы ауруларды алдын алу турасында спикерден сұрап білеміз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сіреспе ауруы, жалпы аурудың аурумен күресу жолдары, аурудың белгілері қандай және аурудан сақтану жолдары туралы дәл қазір студия қонағынан сұрап білеміз. Ендеше сұхбатымызды бастасақ, Мұрат Сембекұлы, айтыңызшы, жалпы қазір сіреспе деген ауру туралы өте сирек еститін болдық. Ауру тіркелмей жатыр дейді. Енді ұмыт болған ауру жалпы қандай ауру? Бұл аурудың өзіне кішігірім бізге түсіндіре кетсеңіз көрермендерімізге, қарапайым тілмен қандай ауру бұл? Иә, мына сіреспе ауруын біз бүгін көтеріп отқан себебіміз, бұл сіреспе ауруы өте ауыр ауру, бұл соңы көбіне өлімге алып келетін ауру, бұл қоршаған ортада бар ауру, бұл мүлдем жойылып кеткен ауру емес, бұл анда-санда ішінара кездесіп немесе бұған күдік туып отыратын жағдайлар болып отырады. Сондықтан мына сіреспе ауруы не ауру екен және қалай сақтану керек, не істеу керек екенін осы бүгін көрермендерге кішкене түсіндіріп айтып кетуге шешім қабылдап отырмыз. Сіреспе ауру бұл жүйке жүйесін зақымдайтын, негізі ағзаның улануымен, бұлшықеттердің қатып қалуымен көрініс беретін жұқпалы ауру, бактериалдық жұқпалы ауру. Бұл жұқпалы ауру негізінен қоздырғышы, сіреспенің қоздырғышы топырақта бірнеше жылдар бойы сақталып отырады. Ең қауіптілігі сол, бұл бір топыраққа түскен ол бірнеше жылдан бері сақталып отырады. Сол топырақта, топырақ арқылы, шаң арқылы немесе қандай да бір адам ағзасы жарақат алған кезде адам ағзасына өтіп кетуі мүмкін. Сіреспе ауруын жаңа айтып өткендей, егер де адам немесе бала адам шалдығатын болса, ол өте ауыр түрде өтеді, өте қиын, соңы өлімге алып келу қаупі өте жоғары. Сондықтан біз сіреспе ауруын бүгін көтеріп отырмыз. Ауру қауіпті, негізі бұл ауру емделе ма? Бұл ауру емделеді, 100% жаңағыдай емделмейтін ауру емес, емделеді, бірақ емделу үшін дер кезінде дәрігерге қаралған болу керек. Дер кезінде өзіне қажетті сіреспеге қарсы сарысуды, вакцинация, егу жұмыстарын алу керек. Көбіне көп мына бізде кішкене жарақат алған кезде жаңа өзіміздің қазақшылыққа салынып оған мән бермей, шеге басып кетсек те, ине кіріп кетсе, бір жерімізді жарақаттап алсақ, жаңа өзімізше тазалап жуып, залалсыздандырып жүре береміз. Оның соңы неге алып келетінін көп адам біле бермейді. Сондықтан мына сіреспе ауруы, оның орысшасы сталмияк ауруы көп жерде бұл кездеседі, айтылып та жүр. Бірақ мына соңғы жылдары біздің Шымкент қаласында анықталмаған болғанымен, қоршаған ортада бар болу себепті сіздерге сақтандыру үшін осы ауру туралы айтып кетуге бүгін айтып кеткелі отырмыз. Сіреспе ауруы мына әсіресе біздің жаз айларында осында бала шағаларымыз далада ойнап жүрген кезде көбіне көп мына татпасқан шегелерді аяғымен басып кетеді, немесе аяғын жарақаттап алады, тіліп алады, шыны жаңа айтқандай бұның қоздырғыштары тек топырақта бірнеше жыл сақталуы себепті кез келген уақытта жаңағы адам ағзасына тілінген жер, жарақат алған жер арқылы немесе шырышты қабат арқылы ауыз көздің шырышты қабатын түсетін болса, бұл жаңағы қоздырғышы ары қарай дамып ауруға алып келуі мүмкін. Егер де осындай жағдай орын алған болса, баламыз немесе үлкен адам міндетті түрде келіп дәрігерге қаралса, дер кезінде жаңа айтқандай екпе алатын болса, ем-домын алатын болса, ол жазылып кетеді. Көбіне көп біздің кішкентай балдар шегені басып кетеді, кейіннен күдікті жағдай болған кезде сұрастырған кезде қай кезде жарақат алған есіне түсіріп жатады. Бірақ енді ол ауруға шалдыққаннан кейін барып белгілері пайда бола бастайды. Белгілері мына ауыз бұлшықеттері, жақтың бұлшықеттері, мойын бұлшықеттері, арқа, аяқ қолының бұлшықеттері қатып сіресіп қалу көрінісімен анықталады. Одан кейін бұл әр 2 минут сайын, 5 минут сайын осы приступ ұстап, жаңағы адам, ауырған адам, науқасқа шалдыққан адам үнемі сондай сіресіп, сіреспенің аты да сол айтып тұрғандай, сіресіп қатып қалып отырады. Ол өте ауыр өтетін жағдай. Дер кезінде дәрігерге барса емделеді. Дер кезіндегі уақыт қанша уақыт аралығы болады ол? Негізі, иә, сіреспенің жаңағы инкубациялық аралығы айтады, период деп айталады. Ол 21 күннен 30 күнге дейін арақашықта, жаңағы ішке кіргеннен бастап 30 күнге дейін дәрігерге қаралатын болса, неғұрлым ерте қаралса, соғұрлым жаңағы ем-домын алатын болса, тез жазылып кетуге мүмкіндік бар. Негізі аурудың белгілері сол 21 күннен кейін 30 күннің ішінде анықтала бастайды, белгі бере бастайды. Ауруға шалдыққан болса, жаңағыдай тырысып, құрысып, денесі, бұлшықеттері осы аралықта анықталады, белгілі болады. Түсінікті.
Жалпы енді аурудан сақтану, емделу жолы турасында не айтар едіңіз? Аурудан сақтану үшін мына средство ауруы, сонымен қатар бұл жаңағы біздің жоспарлы күндізбелі жоспарда да бар. Бұл өзі жоспарлы түрде егу жүргізіліп отырады. Мына жасөспірімдерге, ересек адамдарға мына 16 жастан бастап бірінші осы средствоға қарсы егу жүргізіледі. 16 жаста, 26 жаста, 36, 46, 56 жаста жүргізіліп отырады. Әр 10 жыл сайын. Жастарды тағы айтала кетіңізші. 16 жастан басталады. Жоспарлы түрде 16, 26, 36, 46, 56 жас аралығында әр 10 жыл сайын осы стресске қарсы егу жүргізіліп отырады. Ол адам ағзасында иммунитетті қалыптастырады. Ол иммунитеттің жаңа 10 жылға дейін өзінің жаңа несін сақтап қалады, қорғаныш қабілетін сақтап қалып отырады. Сонымен бірге тағы да айта кетейін, жаңағыдай жарақат алған кезде немесе осы күдікті болған кезде міндетті түрде осы жоспарға қарамай жоспардан тыс егу жұмыстары, сарысу жұмыстары жүргізіледі. Мен қандай жағдайларда жоспардан тыс тез арада жүргізілетіндерін кішкене айтып өтейін. Мына стресске қарсы шұғыл вакцина жүргізіледі. Бірінші тері қабаттары мен сілемейлі қабаттарының тұтастығы бұзылған жарақаттар, жаралану болған кезде, екінші үсу және екінші, үшінші және төртінші дәрежелі күйіктер болған кезде, үшінші ауруханадан тыс түсіктер болған кезде, медициналық ұйымнан тыс жерде босанған кезде, медициналық ұйымнан тыс туылған кезде, гангрена немесе кез келген типті тіндердің некрозы болған кезде, жануарлардың тістеуі болған кезде, асқазан ішек жолдарының енетін зақымдалар болған кезде, бұл міндетті түрде осы сарысу неге стресске қарсы сарысу екпе жүргізіледі. Осы жағдайларда міндетті түрде жүргізілу керек. Оны кез келген емдеу мекемелерінде, медпункттарда оны біледі. Жаңағы өзі қаралуға барған адамда мынаны біліп отыратын болса, я мен осындай сарысу салдыруға келдім, мен өзімді күтіктеніп отырмын десе, міндетті түрде жүргізеді. Бұндай жалпы сарысуды қандай қай жерде салады? Емханалардың ма, жоқ әлде ауруханаларда ма? Қай ауруханаға? Жоқ, емханаларда қаралса, травмпункттарда болады, өзінің немесе кіші елді мекендерде болсын, өзінің медпункттары, травмпункттарда немесе өзінің жаңа тіркелген жақын жердегі емдеу мекемесіне, емханаларға барса, сол жерде міндетті түрде осы сарысуда. Бұл сарысудың қоры міндетті түрде бірнеше неге жететіндей, адамға жететіндей үнемі сақталып тұрады. Ол себебі табан астында ол жедел басталатын ауру, бірден басталып кетеді. Оған дер кезінде қорда кез келген емдеу мекемесінде сақталып тұру керек. Келіп ауру түсті, науқас түсті, оған күдік туды. Күдік туған кезде бірден сол жаңағы екпені жүргізу керек, неге қарсы сарысуды салу керек. Сондықтан әрбір емханада бұның болуын біз қадағалап отырамыз. Оның қоры, таусылмайтын қоры болып отырады. Осындай сіз айтқан ол банақ 8 жағдайға күдік туғызған жағдайда, осындай жарақат болған жағдайда банақ аурухана, медициналық ұйым міндетті түрде банақ пациентке мына сарысу енгізіп ауруды алдын алу жолын жасайды. Иә, емдеудің ең тиімді жолы, ең негізгі жолы осы болып есептеледі. Түсінікті. Бағана өз сөзіңізде айта кеттіңіз, 10 жас аралығында, 16 жас, 26 жаста осы жоспарлы түрде вакцина салынады. Ал вакцинаны алу үшін қай жаққа барады азаматтар, жалпы қандай медициналық ұйымда жүргізіледі және тегін ба бұл вакцина? Иә, бұл вакцина өзіміздің мемлекеттік күнтізбелік жоспарда болған кезде бұл вакцина тегін жүргізіледі, бірақ міндетті түрде жаңағы әр салдырушы адамның өзінің келісімімен, жазбаша келісімімен өзінің тіркелген емханасында. Оны емхананың учаскелік дәрігерлері міндетті түрде осы жасқа толған кезде 16-26 өздері хабарласып, сіздің осындай жаңа вакцина салатын уақытыңыз келді деп шақырады. Шақырған кезде скринингтің кезінде немесе өздерінің осы әр жасы толған кезде шақырып салдырады. Сол кезде бару керек, міндетті түрде бару керек, бұл вакцинаны қабылдап алу керек. Бұл бір салдырбаса жаңа айтқандай 10 жылға шейін жетеді. Әр жерде жаңағыдай жарақат алып қалса да одан қауіптенбей қорықпай жүре беруге болады. Вакцина 100% қорғайды дейсіз ғой? Иә, вакцина қорғайды. Мұрат Сембекұлы, айтыңызшы, Шымкентте соңғы қанша жылда бұл ауру тіркелмеді? Соңғы 10 шақты жылдың ішінде бұл ауру тіркелген жоқ. Енді 10 жылда тіркелмеуінің себебін немен байланыстырсақ болады? Вакцинаға қаншалықты бұның қатысы бар деген сияқты? Иә, қазіргі кезде көп адамдардың көзі ашық, мына біздің бүкіл желілерде қолжетімді, кез келген информацияға, мәліметтерге қолжетімді. Оның үстіне қазіргі заманда мына адамның жеке бас гигиенасын, тазалығын сақтауға да көп мүмкіншіліктер бар. Әрбір үйде қазір жылы су бар, ыстық су бар. Кез келген жерде өзінің жеке бас тазалығын сақталып жүруіне мүмкіншілік толықтай бар бүгінгі күнге біздің Қазақстанда, біздің Шымкент қаласында. Тем более ауылдық жер емес, қалалық жер болғаннан кейін барлық жағдай жасалған. Сол себепті де жаңа мына дер кезіндегі осы вакциналарды алып отыруының әсерінде де болған болу керек деп ойлаймын. Күдікті жағдайлар болады, ол кезде тез арада жаңа вакцинасын салып, кейін оны зертханалық жолмен зертханаға сараптама жүргіземіз. Сараптамада ол дәлелденбесе, онда стресске ауру диагноз қойылмайды.
Түсінікті, профилактикалық жұмыстардың маңызы зор болды дейсіз ғой ретте. Түсінікті. Ал жалпы бұл ауру негізі өзіміздің қаламызда қай жылдары қатты өршіген кездері болды ма негізі? Жоқ, нақты өршіген бұл эпидемия болатын ауру емес. Бұл жаңа айтқандай, бұл жаңағы әр бірден бұрқ етіп шығып кететін ауру емес. Жаңа әр түрлі бір адамнан екі адамнан ғана ауру тіркелуі мүмкін. Жұқпалы ауру бұрын? Иә, басқа инфекциядан, бактериядан жұғатын болғаннан кейін жұқпалы ауру деп есептеледі. Бұл адамнан адамға ауа арқылы бірден тарап кететін ауру емес, үлкен көлемде. Сондықтан бұл жеке әр адамның сондай жағдайға түскен кезде ауруға шалдығатын түрі болған себепті. Түсінікті. Үлкен рахмет, Мұрат Сембекұлы. Жалпы сіздердің мынау инфекциялық күреспен санитариялық ағарту профилактикалық түсіндіру жұмыстары да еңбектеріңіз зор. Біздің сіздерге тілеріміз қашанда халықтың игілігі үшін, саулығы үшін қызмет ете беріңіз. Рахмет. Қымбатты көрермендер, сұхбатымыз осымен аяқталды. Алда медицина жаңалықтары. Түркістан облыстық клиникалық ауруханасында хирургтар қарт кісіге жоғары технологиялық ота жасады. Науқас ағымдағы жылдың 20-шы қаңтар күні ауыр халде облыстық клиникалық ауруханадағы дәрігерлердің көмегіне жүгінген. 73 жастағы пациентті тексерген медицина мамандары анифризма аортасын анықтап операция жасаған. Отадан кейін науқастың қазіргі жағдайы жақсы. Келген кезде мен өте тяжелый болып келдім. Операция өте қиын болды. Осы бұлдың қасында бір шишка бар деп, соны сразу обнаружил. Главврач, жандос, олар мені сразу келіп операцияға алды. Операция өте удачно шықты. Дәрігерлердің сөзінше мұндай асқынудың алдын алу әрі анықтау күрделі процесс. Анифризма белгілері жоқ дерт, оның үстінен жарылып кету қаупі де басым. Бұл жағдайда дәрігерлер науқасқа дер кезінде диагноз қойып, ота жасаған. Науқаста аневризма көлемі үлкен болған, 7 сантиметр болып кетіпті, яғни кез келген сәтте жарылып кету қаупі болған. Сондықтан шұғыл операция залына алып, ота жасадық. Операция кезінде асқынған тамырды алып, орнына арнайы протез қойып бердік. Ота сәтті өтті. Бұл операция жоғары технологиялық. Мұндай оталар бізде тұрақты түрде жасалады. Бұл үшін ауруханада барлық мүмкіндік қарастырылған. Айта кетейік, Түркістан облыстық клиникалық ауруханасында тұрақты түрде жоғары технологиялық оталар жасалып келеді. Шымкенттегі пәтерлердің бірінен ер адамның мәйіті табылды. Оқыс оқиға 22 қаңтар күні Әл-Фараби ауданында орын алған. Алдын ала болжам бойынша 1960 жылы туған азамат ессіз әрі түссіз улы газдан көз жұмған болуы мүмкін. Жалпы статистикаға сүйенсек, 3-ші мегаполисте соңғы бір аптада 46 газдан улану фактісі тіркеліп, 106-дан зардап шеккен. Оның 54-ті балалар, ал 6 адам қайтыс болған. Аталған мекенжайды зерделеу жұмыстарын атқару барысында газ қазандығының мұржасында түтін тартудың болмауы анықталды. Және су ысытқыш қазандығының мұржаға жалғанбағандығы анықталды. Бөлмелерде желдеткіш арналардың болуы, түтін тартқыш мұржалардың таза болуы, ауа ағымының үнемі болуы және газ сигнализаторларын анықтайтын қондырғылар орнатылды. Олар шомылу жуыну бөлмелерінде орнатылмауы және ұйықтайтын бөлмелерге орнатылмауын қатаң қадағалауға алу керек. Шымкентте орын алған оқыс оқиғалар хронасына өлсек, 13-ші қаңтар күні спорт шағын ауданында 4 камфорлы газ плита мен су ысытқыш құрылғысын арнайы жабдықталмаған бөлмеге орнату салдарынан 1967 жылғы әйел мен оның 2003 жылғы баласы көз жұмды. Осыдан бір күн өткеннен кейін тағы 1991 жылғы азамат газдан уланып қайтыс болған анықталды. Ал апта соңында бір пәтерден қыз бен жігіттің мәйіті табылып, онда да газ құрылғыларын орнатудың техникалық шарты бұзылғаны белгілі болды. Қазіргі таңда оқиға орнылған пәтер мен үйлер көгілдір отынан ажыратылған. Толық тексеруден соң тұрғындарға газ қайта беріле бастайды. Төтенше жағдай департамент өкілінің айтуынша, улану дерегінің көбеюі күннің күрт суығымен байланысты. Бұған дайын болмаған тұрғындар үйді жылыту кезінде көп жағдайда қауіпсіздік ережелерін ескермейтін көрінеді. Пештерді қатты қыздырмаңыз және оларды қараусыз қалдырмаңыз. Пештерді жағу үшін бензин, керосин және басқа да жанғыш және жанғыш сұйықтарды қолданбаңыз. Балаларға отпен жұмыс істеу ережелері туралы түсіндіріңіз. Сіріңкелерді балалардың қолы жетпейтін жерде сақтаңыз. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, есіңізде болсын, жылыту аспаптарын дұрыс пайдаланбау және пештерді қызып кету жиі өртке әкеледі. Өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаңыз. Өзіңіздің және жақындарыңыздың өмірін қорғаңыз.
Статистикаға сүйінсек, былтыр газпен жабдықтау жүйесінің қауіпсіздік техникасын елемеу салдарынан 6 адам қаза тапқан. Төтенше жүргізушілердің айтуынша, профилактикалық жұмыстар өз деңгейінде жүргізіліп жатыр. Алайда өңірдегі өлім көрсеткіші қазірше азаймай тұр. Шымкентте дәрігерлердің жалақысы 30%-ға жоғарылайды. Осылай деген қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы орта санаттағы дәрігерлердің айлық табысы да 20%-ға артатынын атап өтті. Айтуынша, қазір қайта есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қаржы жақын арада қызметкерлердің шотына аударылады, дейді Нұрлыбек Асылбеков. Қазір айдың басы мүмкін кешігуі мүмкін, бірақ міндетті түрде индексациямен жалақы түседі. Санитар қызметкерлер мен басқа да медперсоналдың да жалақысында өсім болады. Шымкентте коронавирус жұқтырғандар саны азайған. Статистика бойынша күніне орта есеппен 3 жағдай тіркеледі. Қалада ауыр науқас жоқ, негізінен емдеу үй жағдайында жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар күннің күрт суытып аяз болуына байланысты респираторлық вирустық инфекциямен ауыратындар саны да кеміген. Егер бұған дейін науқастар саны 200 адамға жетсе, қазір 60 адамнан аспайды, дейді мамандар. Ауру жұқтырғандар саны айтарлықтай азайды, бірақ суық түскенге дейін тұмаумен ауырғандар көп еді. Бұрын күніне 200 адам тіркелсе, бүгінде бұл көрсеткіш 60-қа төмендеген. Бізде Камернати вакцинасы бар, оны барлық қала тұрғындары ала алады. Сондай-ақ бас дәрігер қалада онкологиялық ауруға шалдыққан балаларға арналған көптеген білім ошақтарын құру жоспарланып отырғанын айтты. Сөзінше, онда балаларға барлық пән оқытылады және жеңілдетілген мектеп бағдарламасы бар. Босану кезінде ұзақ толғату ана мен бала өміріне қауіпті болып саналады. Дәрігерлер туу процесін жеңілдету үшін түрлі ем тәсілін қолданады. Солардың бірі эпидуралдық анальгезия. Толғақты жеңілдететін процедура арқылы босанған аналардың бірі Гүлсая Ешімова. Толғатудың ұзақ болуына байланысты, қатты болуына да байланысты осы кататорды менің арқама қою арқылы мен толғағым жеңілдеді. Қатты ауырғанды басты, және де жаңағы шейканың ашылуына өте үлкен көмегін тигізді. Эпидуралдық анальгезия әдісі барлық жүкті әйелдерге қолданыла бермейді. Тек арнайы медициналық көрсетілімдері бар науқастарға арналған, дейді дәрігерлер. Мамандардың айтуынша, бұл процедура қан қысымы жоғары, ананың денсаулығындағы кінәраты сәбидің тууына кері әсерін тигізетін медициналық көрсетілімдер бар кезде науқастың келісімімен жасалады. Аталған анальгезияның қарсы көрсетілімдері де бар. Әйелдің аллергиясы болса сол дәрі-дәрмекке, белінен істелінетін болғаннан кейін татуировкасы болса болмайды, воспалительный процесс болады белінде, сол кездерде болмайды. Басқа кезде, өте қатты ауырып отқан кезде қолдану қажет. Толығымен толғақты ауырған қойдырмайды, 70%-ға дейін қойдырады, ең жоғары. Одан асыруға да болмайды негізі, өйткені әйел кісі босануатқан кезде босану процесіне қатысу керек. Айта кетейік, нөмір 2-ші қалалық ауруханаға қарасты перзентхана бөлімшесінде өткен жылы 10238 ана босанған, оның 271 әйелі эпидуралды анальгезия көмегіне жүгінген. Жалпы мұндағы перзентхана 140 төсек орынға лайықталған. Оның 100-і босанған әйелдер бөлімшесіне арналса, жүкті әйелдер патологиясына 20, жаңа туған сәби патологиясына 20 орын қаралған. Шымкентте құрылысшы 9-шы қабаттан құлап кетті. Оқыс жағдай 24-ші қаңтар күні күнде сағат 12-лер шамасында қаладағы Байтұрсынов көшесіндегі құрылыс алаңдарының бірінде болған. 9-шы қабаттан 7-ші қабатқа құлаған азамат тұрғын үй құрылысында жұмыс істеген. Оқиға орнына келген жедел жәрдем қызметкерлері науқасқа алғашқы медициналық көмек көрсетіп, нөмірі 1-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізді. Дәрігерлердің айтуынша, зардап шеккен жігіттің миы шайқалып, бірнеше сүйегі сынған. Шақырту түскен уақыты 12:52-де, себебі биіктен құлау, 9-шы этаждан 7-ші этажға құлаған құрылыс алаңында 24.01.2023 күні болған, 12:52-де түскен шақырту. Диагнозы жабық бас ми жарақаты, бас ми шайқалуы, оң жақ бұғананың жабық сынығы, көкірек клеткасының соғылуы, бүйрек соғылуы. Бұл бірге тасымалдау 1-ші бригадамен сағат 13:04-де тасымалдау болған. 28 жастағы Жазира тегін эко жасатқан пациенттердің бірі. Жасанды ұрықтандыру жасатқан әйелдің қазір егіз сәбиге аяғы ауыр.
5 жылдан бері сәби сүйе алмай жүрген жасана үшін бұл керемет сый болған. Жолдасы мекеміз осы эко несіне жүгінді көмегіне, квота алдық, тегін квота алып, осы не арқылы бала көтерді. Қазір бізде егіз жүктіліміз, егіз қыздар деп жатыр. Барлығы дәрігердің бақылауында ай сайын тексеруден өтеміз. Биыл таңсаған сәби бағдарламасы аясында тегін экстракорпоральды ұрықтандыру жасатуға болады. Бұл үшін 2023 жылға 429 эко-квота бөлінді. Эко-процедурасына өтініш беру үшін тіркелген емханаға бару керек. Сол жерде тексеруден өткен соң процедураға жібереді. Бірақ тегін квота алу үшін арнайы медициналық көрсетілімдер бар. Женщина. Квоталар көптеген бедеулік жоптар үшін соңғы мүмкіндік болып табылады, және оларға ресми некеде немесе азаматтық некеде тұрған өзара нотариалдық келісімі бар отбасылар, сондай-ақ жалғыз басты әйелдер, аналық без резерві бар отбасылар ие бола алады. Пациенттің жасы 18 бен 42 жас аралығында болуы керек. Айта кетейік, эко-квотасын бөлуде бедеулікпен есепте тұратын отбасылық жұптарға басымдық беріледі. Экоға жіберу туралы шешімді Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасы жанынан құрылған арнайы комиссия қабылдап тегін процедураға жібереді. Былтыр қалада 413 отбасыға тегін эко-квотасы берілген. Түркістан облысының облыстық клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.